Патшалы Ресейдің шығыстағы басқыншылық саясаты үшін Маңғыстау түбегінің стратегиялық мәні үлкен болды. Оның үстіне шығыспен қатынас жасайтын барлық су және керуен жолдары Маңғыстау арқылы өтті. Сондықтан патша үкіметі Маңғыстау түбегін 18-ші ғасырдың бас кезінде өзіне бағындыруға әрекет ете бастаған еді. Маңғыстау Каспий бойы жағалауы. Оның Каспийдің сауда және су жолы болуы стратегиялық бағытта болашақ патша үкіметінің Орта Азия мен Қазақстан ғана емес, шығысқа қарайғы бағыттарын анықтайтын стратегиялық негіздер болды. Сондықтан да Маңғыстау көтерілісінің маңызы өте тарихи маңызы зор. Стратегиялық бағыттағы патша үкіметінің үлкен іс-қимылдарының бірі 1868-1869 жылдардағы ережелер болатындығын. 1820-1840 жылдары Қазақ даласына қатысты шыққан ережелер мен жарғылар жалғасы ретінде ол кезеңде мына орта жүзде жаңа көтерілістердің толқулардың болуына байланысты кейде тарихнамада айтады 19-ші ғасырдың 60-70 жылдары оған тек қана кіші жүз көтерілді. Олай емес, ол кезеңдерде мысалы Кенесары хан көтерілісінде, Кенесары бастаған көтерілісте бүкіл қазақ қауымындағы тайпаларға жататын рулардың барлығы қатысты. Сондықтан да отандық тарихнамада заманауи кезеңде бұл ұлт азаттық көтерілістер бірізділеніп, бір тұтас ретінде қарастырылады. Он сегізінші ғасырда Каспий теңізінің шығыс жағалауына 20-ға жуық арнайы экспедиция жасақталды. Ресей империясы адай руларын 19-ші ғасырдың 30-ші жылдарынан бағындыра бастады. 1866-1867 жылы адай руларынан жоғарғы адай Баймамбет Маяев басқарды. Және төмендегі адай Ғафур Қалбин басқарған дистанциялары құрылды. Екі билеуші Орал облысы басқармасына шақырылып, жаңа ережелермен танысты. Жаңа реформа бойынша салықтың мөлшері 1 сом 30 тиыннан 3 сом 50 тиынға дейін өсті. Билеушілерден үй санын дәл есепке алуды. Жерді мемлекеттік меншік деп тануды. Болыстар мен ауылдарға бөлінуді талап етті. 1870 жылғы Маңғыстау көтерілісіне келетін болсақ, бұл Маңғыстау көтерілісі ол стратегиялық жағынан Маңғыстау аймағы өте маңызды аймаққа айналып, себебі бұл теңізге шығатын теңіз порттарының шоғырлануымен ерекшеленеді. Және де Маңғыстау көтерілісінің негізгі себептерінің бірі халыққа салынатын салықтың көбеюі, яғни сол кездегі салық 1 сом 30 тиын болатын болса, ал патша үкіметі салықты үстемелеу арқылы 3 сом 60 тиынға көтеру. Бұл 3 есеге көтерілген салық халықтың қалтасына өте ауыр тиді және де халықтың наразылығын тудырған болатын. Соған қоса халықтан салықты жинау үшін олар көптеген отрядтарды шығара бастады халық арасына және де бұл отрядтар халықтың ызасына тие бастады. Жоғарыда айтылған ережені Маңғыстауға ендіру 1870 жылға дейін кейін қалдырылған болатын. Отарлық үкімет осындағы адай руы Орал және Торғайдағы көтеріліске қолдау көрсетеді деп қорықты. Тек 1870 жылы ғана орыс үкіметі Маңғыстауға реформа жүргізбек болды. 1869 жылдың қазанында реформаны ендіруге дайындық жүргізу үшін дала бекіністеріндегі гарнизондар күшейтілді. Маңғыстау түбегіндегі көтеріліске негіз болған 1869 жылы Каспий жағалауының оңтүстік шығысына Кавказ әскерлері орналастырыла бастады. Екіншіден, бұл Маңғыстау түбегіндегі орналасқан әрбір шаңырақтың, әрбір
сол шаруашылықтың көш жолына казактардан құралған орыс әскерлері қоршай бастады. Себебі неге? Бұдан бұрынғы болғанына Орал, Торғай көтерілістерінің және сол Орал Торғай көтерілісшілерінің Маңғыстау көтерілісшілеріне мен қосылып бірігіп кетпес үшін осындай алғы шарттар жүргізілді. Үшіншіден бұл Маңғыстау түбегінің негізінде Каспий теңізінің оңтүстік бөлігінде жағалауында бұл кезеңде Иранға ағылшындардың ықпалы күшейе бастаған тұғын. Демек, бұл кезеңде Хиуа хандығын әлсірету мақсатында Маңғыстау түбегіндегі халықты аймақтық реформалау арқылы Хиуа хандығына шыға отырып, Хиуа хандығын толық қанды бағындырып, оларды да аймақтық Ресейдің империялық аймақтық саяси бірлігіне қосу мақсаты үдерісі жүргенді болатындығын. Сондықтан да бұл үдеріс оңай болған жоқ. Себебі граф мына жерде Маңғыстау түбегін жалпы бұл аймақтық реформа дедік қой. Көтерілісшілердің негізгі наразылығын туғызған бұл 69 жылғы аймақтық реформа болды. Бұл 68-69 жылғы реформаны Шохан Уәлихановтың өзі айтқан. Бұлында сот реформасына байланысты. Бұны керемет адами құндылықтарға негізделген реформаға жүргізуге болады. Әр аймақтың өзін-өзі басқару жүйесін құру керек деген. Бірақ бұл мүлде олай болған жоқ. Бұл жерде аймақтық өзін-өзі басқару емес, патша үкіметінің сол аймақтарды, Орта Азия мен Қазақстан аймағын мысалыға тұтастай патшалық ресейлік саяси жүйеге қосу, бағындыру және сол жерлердегі аумақтардағы адами ресурстарды, материалдық ресурстарды игеру мәселесі алға қойылды. Ал бұны халық түсінді. Сол кезеңде тек қазақтар ғана емес, тек адайлар ғана емес, кітаптарда айтылып жүргенде, бүкіл сол кезеңдегі, мысалға Маңғыстау түбегіндегі саудагерлердің барлығы, жеке кәсіппен айналысқан кәсіпкерлердің барлығы осы Маңғыстау түбегіндегі көтерілісшілерге қосылды. Керісінше жағдайда Маңғыстаудағы граф Кутаисовтың жаңағы қарулы күшіне қарсы 10,000-нан астам адам шықпаған болар еді. 10,000-нан астап, сол кезеңде қанша түркмендер, қазақтар, армяндар, орыстар, барлық кәсіппен айналысушылар, кәсіппен айналысушылардың барлығы да осы патша үкіметінің реформалық саясатына қарсы көтерілді. Сондықтан да бұл көтерілістің ауқымы күшті болды. Бұл жерлерде Александровскі форты алынды, мына жерде содан кейін бар Николаевскі станциясы алынды, тіпті қауіп төнгендігі соншалықты Петербургтағы бас штаб осы кезеңде қатты толғанғаны соншалықты қосымша әскери күш жіберді. 1869 жылдың қарашасында Кавказ әскерлері Каспий теңізінің оңтүстік шығыс жағалауын жайлап алды. Тек 1870 жылдың басында ғана орыс үкіметі Маңғышлақты Маңғыстауда бекініс жасауға шешім қабылдады. 1869 жылдың қазан айында реформа ережелерін ендіруге дайындық үшін дала бекіністері гарнизондар күшейтілді. Адайлардың жазғы көшу жерлерінің барлық территориялары орыс әскерлері жайлаған әскери бекеттер арасында бөлініске салынды. Олар аумақты зерттеуді сылтау етіп, қазақтарды толық бақылау қалды. Әкімшілік шекаралардың өзгеру арқылы адай руы қазақтарына Орал облысы аумағында көшіп жүруге тыйым салынды. Жазғы жайылымдарды пайдалануға ережені қабылдаған жағдайда ғана рұқсат етілді. Сонымен қатар, әкімшілік өткен жылғы салықтар мен жер салығын төлеуді талап етті. Мұның өзі әр шаруашылықтан 8 күміс рубльді құрады. Мұндай ақша кедей қазақтар түгілі, ауқатты қазақтардың көпшілігінде болмады. Маңғыстау приставы подполковнигі Рукин 1870 жылы тағайындалды.
Маяев пен Калвин сияқты бишон жарлардың көмегімен салықты 1869-1870 жылдарға бірақ жинамақ болды. Рукин 1870 жылы 15 наурызда 40-тан астам қазақ-орыс және 60-тай адай билермен старшындарын алып, қару-жарақтарын 35 түйеге артты да салық жинауға шықты. Бұл хабарды естіген халық Досан Тәжиев пен Иса Тіленбаев, Алғи Жалманбетовтің бастауымен Рукин отрядына қарсы көтерілді. Халықтың жерлерін, халықтың малдарын талап ала бастағандықтан халық арасында бұларға деген наразылық туды. Сондай наразылықтардың бірін Досан Тәжиұлы және Иса Тіленбайұлы бастаған болатын. Бұл 1870 жылы үлкен көтеріліске алып келген болатын. Көтерілісшілердің жақсы қаруланбауы, олардың біріккен жоспарларының болмауы әрине бұл көтерілістің жеңілуіне себепкер болды. Және де бұл көтерілістің жеңілуіне себепкер болды. Және де көтерілісшілер соғыс шығындарын төлеуге мәжбүр болды. Көтерілісшілер Рукин отрядымен 22 наурызда Инебуаз құмардан құдығы жанында кездесті. Көтерілісшілердің тегеуіріне төтеп бере алмай, отряд кейін шегінді. Көтерілісшілерге ұсақ құдығы маңында бозашы көтерілісшілер қосылды. Рукиннің отряды бір жола талқандалды. Маяев өлтірілді, Рукин қолға түсіп, өзін-өз атты. Көтеріліс бүкіл түбекке тарады. Маңғыстаудағы көтерілістің басшылары Иса Тіленбайұлы және Досан Тәжиұлы бастаған еді. Бұл екі қолбасшының басшылығымен подполковник Рукиннің әскерін тасталқан етіп жеңіп тастайды. Бұл жеңіс сол кезеңдегі Маңғыстау көтерілісшілерінің рухын көтеріп тастаған еді. Алайда патша өкіметі бұл көтерілісті қатаң жазалауға кіріседі. Осы орайда бұл оқиғаның аяғы подполковник Рукин өзіне қол салып мерт болады. Ал патша өкіметі осы көтеріліске қатысқан бас көтеруге қатысқан адамдарды жаппай жазалауды қолға алады. Көтерілісшілер саны 10,000 салтатты адамға жетті. Олар патша үкіметінің Маңғыстаудағы барлық тірегін, кәсіпшілердің кәсіп орындарын, құрылыс жайларын ойрандады. Балықшылар, жүк тиейтін жұмысшылар өздерін қанаушы кәсіпшілермен саудагерлерге қарсы күресті. Сарташ шығанағындағы жұмысшылар кәсіпшілерге шабуыл жасап, олардың қайықтарын тартып алды. Бұл қайықтардан кіші флотилия құрып, оны патшаның ең мықты соғыс қамалдарының бірі Александровский фортын қоршау үшін пайдаланды. Көтеріліс жергілікті өкімет орындарымен қатар Петербургтегі бас штабты да үрейлендірді. Көтерілісшілер мамырдың аяғында Үстірттен солтүстікке қарай ығысып көше бастады. Бірақ Орынбордан шыққан жазалаушы отрядтармен Крыжановский мен генерал-майор Биязнов бастығын кездесіп, көп шығын мен Үстіртке қарай кейін шегінуге мәжбүр болды. Бұл көтеріліс патша өкіметінің жазалаушы әскерлерінің әскерімен салыстырғанда әлде қайда әлсіздеу еді. Себебі қару-жарағы патша өкіметінің азуына дейін қаруланған әскерімен салыстырғанда олар зеңбірекпен, мылтықпен, түрлі қарулармен қаруланған. Ал жергілікті адай қазақтары болса, олар қарапайым қарулар, найза, қол шоқпар сияқты қарапайым қарумен қаруланған еді. Бұл да көтерілістің жеңілуіне бір себепші болды. Ал екінші бір шетінен көтеріліске жеңілуіне себепші болған, бұл ұйымдаспаған көтеріліс болды деп айтуға болады. Себебі
бұл көтерілістің арнайы жоспары ұйымдаспаған, яғни бір ауыздан барлығы бірікпегендігі де бұл көтерілістің стихиялы түрде аяқталуына себепші болды. Сонымен патша өкіметі бұл көтерілісті басып жаншуға Ресейдің түкпір-түкпірінен жазалаушы әскерлерді жібереді. Сонымен көтеріліске қатысқандарды Маңғыстау түбегіндегі қазақтарды жазалай бастайды. Оларды жаппай басқа жерлерге қоныс аударуға мәжбүрлейді. Сөйтіп 1870 жылдың өзінде 1880 жылдың өзінде 500 адам жер аударылса, 1890 жылы 3000-ға жуық қазақ көрші жерлерге, Хиуаға, тағы да басқа жерлерге жер аударады. Сонымен бұл көтеріліске патша өкіметі басқа Қазақстанның басқа өңірлерінде тағы да осындай көтерілістер туындамас үшін арнайы жалдамалы әскерлерді, арнайы жансыздар тобын құра бастайды. Сөйтіп Жетісу өңірінде де қарапайым шаруаларға қару таратады. 9000-ға жуық қару таратып Жетісу жерінде де басқа Қазақстанның өңірінде осындай бас көтерулер болмас үшін алдын алады. Жазалаушылар халықты уақытша ережеге күшпен көндірді. Патша үкіметі адайларды әлсірету мақсатымен 6000 үйді Маңғыстаудан бөліп алып, күшпен Орал облысына берді. Көптеген отбасы үстіртке қашты. 1874 жылға дейін адайларды Дағыстаннан келген әскери үкімет басқарды. Содан кейін бір айдың ішінде 9000-дай адай үйінен 2 жылғы салық бірден өндірілді. Салық төлеу қиындықтарын пайдаланған орыс саудагерлері қазақ шаруаларының жылқыларын 1 сом 60 тиыннан сатып алды. Сөйтіп 60 мың сомнан астам салық жиналды. Өкімет шығынын өтеу үшін 90 мың қой қосалынды. Бұл жерде Маңғыстау көтерілісіне негізгі қатысқан ру ол адай руы болды. Адай руының әр жылқысын патша саудагерлері 1 сом 60 тиыннан сатып алды. Және де 60 мың сомдық көлемде олар жылқы алып кеткен болатын. Және де тағы да соғыс шығыны ретінде олар адай тайпасынан 90 мың қой алып кетті. Бұл әрине қазақ халқының сол кездегі тек қана адай руының емес, бұл жалпы қазақ халқының басына түскен нәубеттердің бірі болды. Және де көтерілістер бұл тек қана бір ғана көтеріліс емес, одан басқа да көтерілістер болып жатты. 18-ші ғасырдағы көтерілістер, 19-20-ші ғасырдағы көтерілістердің барлығы бұл қазақ халқына өте үлкен әсерін тигізді. Әр көтеріліс мысалы шығын, адам шығыны, экономикалық жағынан шығын, бұның барлығы қазақ халқына теріс әсерлерін тигізіп отырды. Және де 1916 жылғы көтеріліске келетін болсақ, ол біз 2016 жылғы бұл көтерілістің 100 жылдығын үлкен көлемде атап өттік. Бұл көтерілістің негізгі себебі бірінші дүниелік соғыстың болуы және де бірінші дүниелік соғысқа Ресейдің қатысуы, 19 бен 43 жас аралығындағы ер азаматтардың бір отана халықтан соғысқа соларды шақыру арқылы, тыл жұмыстарына алу арқылы халықтың санын азайту. Осы мақсатта Орта Азиядан және Қазақстаннан халықтарды соғысқа өз еркімен емес күштеп алу ұйымдастырылған болатын. Осыған байланысты жер-жерлерде ереуілдер қалыптаса бастады. Бір жағы оны қолдады, бір жағы оған қарсы болды. Қарсы болған тараптарға біз Амангелдінің көтерілісін айтсақ болады. Амангелдінің және Жетісудағы көтерілістерді айтсақ болады. Ал қарсы болмаған бұл алаштың қайраткерлері. Неге?
себебі алаш қайраткерлері болашақта үлкен мемлекетті құруды қалады. Және де оларға үлкен мемлекетті құру мақсатында міндетті түрде мемлекет болғандықтан соғыс болады. Сол соғыстардың алдын алу үшін жоғарғы дәрежеде заманның талаптарына сай әскер құру үшін қазақ халқы соғысқа бару керек деді. Бірінші дүниелік соғысқа қатысу керек. Біз соғыс тактикасын, соғыс өнерін барлығын меңгеруіміз керек заманауи деңгейде. Дегенмен, көтерілісі нәтижесінде халық кейбір женгілдіктерге е болды. Ережеге бір сыпыра өзгөрістер енгізілді. Түтін салығын ақшамен емес, малмен өтуге рұқсат етілді. Және тағы да басқа женгілдіктер болған рас. Бірақ, бұл патша үкіметіне қарсы өте маңызды, әрі халықтың ерлік көрсеткен көтерілісі болып қалды. 1870 жылғы Маңғыстау көтерілісі отаршылық езгіге қарсы, әсіресе, салықтың өсуіне және жайылымдарды пайдалануға шек қоюға қарсы шыққан қысқа мерзімді жергілікті және стихиялық шаруалар көтерілісі болды. Қасиетті жерімізде отаршылыққа қарсы болып, қазіргі азаматтығымызды қалыптастыру идеясының бастаулары саналатын 400-ге жуық ірілі ұсақты көтеріліс болды. Осы көтерілістердің ішінде патшалық Ресей үкіметтің саясатына қарсы Маңғыстау өңірінде болған көтерілістің маңызы ерекше зор. Бұл тарихи оқиғаға не себепті айрықша мән береміз? Себебі, патшалық Ресейдің отарлау саясатына қарсы көтеріліс бүкіл түбекті қамтыды. Оған қатысқандар саны көптеген айтулы көтерілістерден көптеген мәліметтің айтылуы көп нәрсені аңғартады. Патша үкіметі үшін бұл көтерілісті басып жаншу оңайға соқпағанын тарихтан білеміз. Бұл көтеріліс қазақтың бірлігін арттырып, ұлт азаттық қозғалыстардың мәнін арттырып, санаға серпіліс әкелді.